Кымбатты көрермендер, бүгін сіздерменбіз мынандай әдемі торт жасағымыз келіп тұр. Бұл көктемнің күнінде жеміс-жидек піскен кезде жауындар құйып, бір-бір бұрқырап, найзағай шағып, сөйтіп керемет жауынды күндер өтті. Соған байланысты жауын шашын торты деп атадым. Осы тортты бүгін біз сіздерменбіз болып жасап көрейік. Бұл тортты пісіру үшін бізге бисквитін пісіріп алу керек. Ол үшін бізге керекті заттар. 5 жұмыртқа алдық. Сосын мына жұмсақ май алдық. Майыңыз еріп кетпеу керек, бірақ жұмсақ болу керек. Көрдіңіз ба? Осында 200 грамм май алдық. Сонан кейін қант алдық бір стакан. Сосын бір 400 граммдай ұн алдық. Оны әдемілеп електен өткізіп алдық. Оған бір 2 шай қасық көпсіткіш керек. Сосын кішкентай тұз керек. Көпсіткішті онға қосу керек. Енді біз қазір мына май мен қантты екеуін әдемілеп миксерлеп аламыз. Міне, жаңа май мен қантты құрып жатырмыз. Енді жұмыртқаны біртіндеп қосыңыз. Біртіндеп 5 жұмыртқаны қосып, әдемілеп араластыра беріңіз. Міне, қараңыз, бір 5 минуттай әдемілеп құрып алдық миксермен. Енді мына көпсіткішті 2 ас қасық ұнға қосамыз. Кішкентай тұз қосамыз. Енді осыны араластырып, әдемілеп біртіндеп қосып, сұйықтығымызға араластыра береміз. Міне мына әдемі сондай сұйықтық болды қамырымыз. Енді оны қазір 3-ке бөлеміз, 3 ыдысқа. Біреуіне жаңағы әдемі какаоны қосамыз, 2 шай қасық. 2 шай қасық мак дейді ғой, мынау тағамдық көкнәр деп атапты қазақша. Екіншісіне соны қосамыз, үшіншісі мынау әдемілеп жуып, оны кептірілген мейіз қосамыз. Енді қазір қамырымызды 3-ке бөлдік. Біріншісіне мейіз қостық. Бірінші қамырға ортасын қара қылайық дедік тағы, қоңыр қылайық дедік та, какао қосқанды жіберетін болдық. Үшіншісіне мак қосқанды жіберетін болдық. Мынау тағамдық көкнәр деп атапты. Қазір енді мынау 22 диаметрлі ыдысқа салып пешіңізге апарасыз. Бірінші қатарын әдемілеп жұқалап салыңыз. Мейізбен салған қамырды әдемілеп жайғастырдық. Енді мына какаомен салған қамырды жайғастырамыз үстіне. Мына майда макпен қосылғанымды салдық. Енді кішкентай сілкі жіберіңізді енді духовкаға апарамыз. Ол екі ортада бисквитіңіз пісіп жатқан кезде оның арасына жағатын кремін дайындап алу керек. Осымыз 400 грамм қаймақ алдық. Қаймақ болғанда қоюлау, сливки. Сосын енді мына бір 200 граммдай жаңағы сахарный пудра дейді ғой. Сондай қанды ұнтағын қосып жатырмыз. Енді осыны қазір миксерлеп аламыз. Міне бір 5 минуттай әдемілеп ұрып алдық. Міне креміміз дайын болды. Оның жанына жаңадан құлпынай, шие әдемілеп үстін көркімдеу үшін алып келіп қойдық. Енді бұл кремді тоңазытқышқа салып. Міне мына бисквитіміз кептіруіміз керек. Міне қандай әдемі болған мына мейіздердің бәрі астында. Енді ол қазір кепсін. Содан кейін мына пышақпен 3-ке бөліп аламыз. Міне мынау вареньенің, жыластың, шиенің вареньесінің несімен әдемілеп сулайын деп жатырмын. 3-ке бөлдік. Енді қазір біраз сулансын, содан кейін барып кремін әдемілеп жағамыз. Сосын әдемілеп көркімдеуіміз керек. Кремді мұзатқыштан алдық. Қараңыз, қандай әдемі жағып жатырмыз. Енді мынау әдемілеп дұрыстап жібереміз дағы. Енді бұған келесін жағамыз. Келесін. Міне, енді осыған әдемілеп креміміз өте керемет болған. Нағыз жағатын крем болған, дәмді болған. Міне, өстіп әдемілеп жағамыз қазір. Қалыңдағы жаға беріңіз, креміңіз жетеді. Қалыңдағы жағыңыз керемет
торт алайын деп. Мына тортымыздың жан-жағына да, үстіне де бәріне крем жақтық. Енді мына кофе қосылған, какао қосылған шоколадты печеньені майдалап, жан-жағына үстіне жағамыз. Міне, сыртына қара печеньені майдалап, жағып қойдық. Осы күнде енді тоңазытқышқа салып қоямыз. Сөйтіп түннен азанға тұрады тағы. Сонан кейін барып тағы да көркемдеу әдісіне. Міне, тортымыз түннен азанға тұрды. Енді қараңыз, міне, сыртын қара печеньені майдасымен әдеміз үгіттіліп, соны жағып қойғанбыз. Енді бетіне ана кремімізге кішкентай аз қасық какао қостық та, қара крем жасадық. Сөйтіп бетін әрледік. Енді жаңадан шығып жатқан жемістер бар. Енді құлпынаймен әдемілеп әрлеп қойдық. Міне, көріңіздер, қазір мені қараңыз, мына тортты әдемілеп кесіп жатырмыз. Көріңіз, қатарлары да күшті. Міне, қараңыз, артында, астында мейізі де көрініп тұр. Мынау мак та көрініп тұр ортасында. Бұны міне кесіп жатырмыз. Керемет торт шыққан. Қараңыздар, бұны мен көктемгі биыл жауын шашын өте көп болды. Сол жауын шашын тортына ұқсайды. Қараңыз, жауынның кейпіне келеді. Сондықтан жауын шашын торты деп атадым. Осы менің тәсілімен де жасап көріңіздер. Торттың түр-түрін жасап жүрген шығарсыздар. Бірақ осы тәсілді де көріңіздер. Осы әдісті де. Ұнаса лайк басыңыздар. Комментарий жазыңыздар. Кем кетігін айтыңыздар. Астарыңыз дәмді.